Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Омар. Мама келді, дәу мама келді. Қалыңыз қалай? Сағат Шүкір, 5 жақсы. болып қапты жетем дегенше. Иә, бесінші айын ішейік онда. Магазиннен барып бірдеңе алып келейін ба? Жоқ, сіз магазинге емес, менің балама 5 минутқа қарай тұрыңыз. Мен сізге бестің шайына 5 минутта дайындалатын кекс дайындап беремін. Да. Сәлем, достар, Супергенчектің арнасына қош келдің. Бүгін мен қазақша киініп алғам. Демек, бестің шайын ішеміз деген сөз. Бестің шайы тек қазақтарда ғана бар деп ойлаймын. Сондықтан бестің шайына тез әрі дәмді кекс дайындайтын боламын. Жасалуына аз ғана уақыт кетеді. Жылдам, тез, қолжетімді заттармен жасайтын боламыз. Ал ендеше дайындауға кірісеміз. Бестің шайына арналған кекске 5 қана зат керек. Ұн, қант, аздап сүт, 2 дана жұмыртқа және разрыхлитель. Ең бірінші жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамызға қантымызды салдық, араластырамыз. Тез-тез. Сүтімізді құямыз. Араластырамыз. Разрыхлителімізді ұнымызға саламыз, ұнымызды массамызға саламыз. Кекс дайын деп есептей беріңіз. Аздап сұйық май қосамыз. Немесе сары май қоссақ болады. Ұнымызды салмай тұрып қосуға болатын еді, бірақ біз ұмытып кеттік. Шынымен де бестің шайын ішуге асығып жатырық себебі. Болды, дайын. Енді мынандай силиконды формочкаларымызға немесе сізде қандай формочка бар, сондай формочкаға салып пісіретін боламыз. Аламыз. Құямыз. Және де какао қосу арқылы шоколадный кекс дайындауға болады дәл осы рецептпен. Қызып тұрған пешімізде 180 градуста шамамен 10 минуттай пісіретін боламыз. Пирогымыз пісті. Духовкадан аламыз. Түсі қандай әдемі деңіздерші, түсі прям күшті болып тұр. Қазір формасынан аламыз. Ыстық. Вау, қараңыздар. О. Сонымен, достар, біздің кекстарымыз дайын болды. Қант ұнтағын сепсек болады. Сонымен біздің кекстарымыз дайын. Өте жылдам дайындалады. Және дәмі керемет, сондай жұп-жұмсақ кекстар дайын болды. Міндетті түрде бестің шайына жасап, дәмін көріңіздер. Жасағаннан кейін міндетті түрде пікірге мен жасап көрдім, күшті шықты деген комментарийларды күтетін боламын. Қалай, кексің дайын болды ма? Біз чайға келдік. Мінекей, 12 штук кекс дайындап қойдым. Вау. Қазір Омар да дәмін көрсін. А? Ням, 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 ням. Сіз де дәмін көріңіз. Жұп-жұмсақ. Бесінші шайын ішеміз. Ура!